Сәлем оқырман, бүгін дәл осындай дәмі өте нәзік, жұп-жұмсақ болып шығатын лимонный пирог дайындайтын боламын. Бірінші кезекте ыдысқа жұмыртқаны жарып алып, оның үстінен бар ингредиенттерді салатын боламын. Бірінші бір шымшым тұз, одан кейін қант, одан кейін ванильный сахар салып, қант ерігенше барлығын біркелкетіп араластырамыз. Барлық ингредиенттердің граммдарын описаниеде жазып қалдыратын боламын. Енді массамыздың үстіне сұйық майды құйып, арғарай лимонның цедрасымен жұмыс істеуге көшеміз. Бірінші кезекте лимонды тазалап, жуып, оның сыртындағы цедрасын ашып алатын боламыз. Өзіңізге ыңғайына қарай терка болса, теркамен ашып алсаңыз да болады, бірақ лимонның бізге ішкі ақ жері керек емес, сыртындағы сары цедрасын ғана алып аламыз. Себебі іші ақ жері ашты болып келеді, ал бізге сырты ғана керек. Міне мен қолмен ұнтақтап турадым. Келесі кезекте дәл осы лимонды екіге бөліп, лимонның соғын шығарып сығып аламыз. Дайындап алған соғымызды дайын тұрған массамыздың үстінен құйып, және цедрамызды да осының үстінен саламыз. Және бұның үстінен бөлме температурасында тұрған сүтімізді құйып, барлығын бірге араластырып, үстінен ақырындап шет-шетінен ұнды салатын боламыз. Пирог пісірудегі лайфхактардың бірі, бірінші кезекте ұнды салып, сол ұнның үстінен ғана біз қопсытқышымызды, яғни разрыхлительді салатын боламыз. Көп жағдайларда бірінші кезекте разрыхлительді массаның үстінен салып, одан кейін ұнды салып жатады. Ол кезде сұйық массаға разрыхлитель тиген кезде ол өзінің күшін жоғалтып қойып, пирогыңыз көтерілмей, ортасы жабысып қалуы мүмкін. Сондықтан да разрыхлительді ұнның үстінен салуға тырысыңыз. Бізде міне осындай масса дайын болды. Енді массамызды противеньге жіберетін боламыз. Дәл осылай сұйық массаны пергаменттің үстінен құйып, бұны 180 градуста қызып тұрған пеште 30-35 минут пісіріп аламыз. Біздің пирог дайын болды. Пирог дайындалу кезіндегі иісін сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Үйдің барлығына лимонның иісі шығып, пирогымыз осындай өте дәмді болып пісті. Оның бетін әрлеу, ол өз қалауыңызда, дәл осылай сахарный пудрамен, не болмаса кез келген жеміс-жидекпен әрлесеңіз болады. Пирог піскеннен кейін шамамен 20-30 минут суыға қойып, суығаннан кейін ғана кесуге тырысыңыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, пирогтың ортасы өте жақсы көтерілген, түгелдей піскен, дәмі өте керемет. Дәл осы рецептпен дайындап көріңіздер. Сіздермен болған Айгерім, назарларыңызға көп рахмет. Лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар.